Şetpe Aqtau tas yolunun 170 şakırımı kayta salınadı. Ol için hükümet Asia Damu Bankinen 371 milyon dolar karz almak. Al Şimkent Taşkent yolundagı uzunduğu 62 şakırımdık uçaskeni jöndeuge Europol Kayta Kuru jäne Damu Bankı nesiye bölmek. Mäjilis eki kelisimde de jalpı otırsa karadı. Assalamu aleykum kurmetti körürmen. Nazarlarınızda parlament bağdarlaması. Xabarımızdan köretindäriňiz. Halkaralık kelisimlerde jasasqan kezde hükümet müşeleri özge taraptın jetegende ketpeuü tiyis. Deputat Orozakul Kalımuratov şenöwüktörge eskertüü jasady. Келечекте халықаралық келісімдер бірінші кезекте қазақ тілінде әзірленеді. Мәжіліс депутаттары бастамашы болған заң жобасы парламентте өткен дөңгелек үстелде талқыланды. 2009 жылы Қазақстан Еуропалық қайта құру және даму банкінен Ақтөбе-Мәтөк автожолының құрылысына 180 миллион доллар қарыз алған болатын. Оның 54,5 миллионы үнемделіпті. Министр қомақты қаржының артылып қалуы доллар бағамының өзгеруіне байланысты болды дейді. Келісім жасасқан кезде 1 доллар 120 теңге болса, құрылыс барысында 30 теңгеге өскен. Жібек жолына беріліп отыр. Аталған шарттар қандай құжаттарға ескерілген? Және оның ставкасы қанша? Және мерзімі қанша? Ешқандай өзгерістер енгізілмеген. Бұрынғы ставкасы 1 теңгеде қалады. Министр мәжіліске екі заң жобасын да әкелген еді. Алайда соңғы кезде палата төрағасы мен депутаттар тарапынан көп сын естіп жүргендіктен сасқалақтады мекен, әйтеуір баяндамалардың орнын ауыстырып алды. Сондықтан бұл жолда сын естуден аман қалмады. Баяндама жасау үшін сөз Қазақстан Республикасының көлік және коммуникация министрі Асқар Қонышұлы Жұмағалиевқа беріледі. Пожалуйста, папки не перепутайте. Бұдан кейін министрге бірінші заң жобасына қатысты баяндамасын қайта оқуға тура келді. Еуропалық қайта құру және даму банкімен арадағы келісімге сай үнемделген қаржы енді Шымкент-Ташкент жолының 62 шақырым жөндеуге бағытталмақ. Конкурстық рәсімдері өткізу нәтижесі бойынша және доллар курсының өзгеруіне байланысты 54,5 миллион ақш доллары сомасында қаражат үнемделді. Үнемделген қаражат банкпен келісіліп Шымкент-Ташкент жобасын қаржындыруға пайдалануға шешім қабылданды. Ал екінші құжат Шетпе Ақтау тас жолын 170 шақырым қайта салуға бағытталып отыр. Құрылысқа қажет 371 миллион долларды Азия Даму Банкі 20 жылға қарызға бермек. Дегенмен депутат Орозақұл Қалымұратовқа екі жақты келісімдегі банк аталған қаржы жобаға жетпей қалса немесе артық болса, қарыз алушыны хабарлау жолымен ақшаны қайта бөлуге құқылы деген бап ұнамай қалса керек. Үкімет мүшелеріне екінші тараптың жетегінде кеткенсіздер деп шүйлікті. Қарыз алған Қазақстан қарызды қайтаратын да Қазақстан. Неге онда банк қарыз алушыға хабарлау жолымен қаржыны қайта бөлуге құқылы болады? Неге қарыз алушымен келісу жолымен қайта бөлмейді? Жалпы бұл жолдың 87 шақырымы 2 жолақты, 83 шақырымы 4 жолақты болады. Құрылысы 2 жылда аяқтау көзделген. Депутаттар бұл даңғыл өзге өңірлерге еліміздің теңіз қақпасына шығуына мол мүмкіндік ашатынына сенімді. Осы өңірдің көліктік торабын, оның ішінде Қазақстандағы жалғыз теңіз қақпасы Ақтау теңіз порты арқылы жергілікті мұнай газ өндіруші компаниялар және де басқа да Қазақстанның облыстары, кейбір басқа мемлекеттер жаппай жүк тасымал үшін. Жол құрылысына қатысты екі заң жобасында мәжіліс бекітіп сенатқа жіберді. Жалпы келешекте мұндай келісімдер енді қазақ тілінде әзірленеді. Қажет болған жағдайда өзге тілдерге аударылады. Мәжілістің халықаралық істер қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің мүшелері тиісті заңға өзгерістер енгізгенін бұған дейін айтқан болатынбыз. Депутаттар халықаралық шарттарды қазақ тіліне аударған кезде өрескел қателіктер кетіп жатқанын айтады. Ал біздің тәжірибемізде 8 рет түзеткен армяндарменен болды, мысалы ол ұяттау болды. Қайта-қайта жазамыз. Мына Қытай әріптестеріміз, сендер егер ол мемлекеттік тілдерің жұмыс істемесе, неге оны осы өздеріңді де қинап, бізді де қинап қоса бересіңдер дегендей сөздер айтылған бір кезде. Қуаныш Сұлтан заң жобасына енгізілген өзгерістер халықаралық шарттар жасасқан кезде ұлттық мүддемізді жоғары қоюға, өзгелерге есемізді жібермеуге бағытталып отырғанына сенімді. Осымен біздің бағдарламамызға бөлген уақыт аяқталды. Аман сау болыңыздар.